Исраил Сапарбайдың «Сыған серенадасы» музыкалық спектаклі тағы сахналанды. Шығарма қазақ әнінің падишасы атанған Шәмші Қалдаяқовтың өмірінен сыр шертеді. Қойылымдағы сазгердің әндері жанды дауыста орындалды. Ақтөбелік көрермен қауымның талғамынан шыққан спектакль туралы келесі бейнематериалда. Жалпы өнерде талғам мен талап қашанда жоғары, ал аталған спектакль Ақтөбел көрермендердің сұрауы бойынша осымен үшінші мәрте өтті. Бұл спектакльде Шәмші атамыздың оннан аса шығармасы жанды дауыста орындалды. Иісі қазаққа белгілі ақын драматург Исраил Сапарбайдың осынау шығармасын қазақ театр сахнасында өзіндік орны бар. Бұған дейін алып театрларда орындалған қойылымның Ақтөбеде сахналануы үлкен ерлік. Себебі мұндағы шығармашылық топтың барлығы кәсіби әртіс емес. Қаладағы түрлі өнер мекемелерінің әншілері мен бишілері. Ал қойылымның режиссері болса түрлі ерекшелік болатынын жеткізді. Театр өнерінің мына кино өнерінен айырмашылығы сол. Бір спектакль ұқсамайды. Кино бір түсіріледі, жазылып алады, ол сол күйінше қалып қояды. Ал театр ол тірі адамдар ойнағаннан кейін, бұл жерде тірі организм болғаннан кейін, ол актердің көңіл күйіне байланысты көп зат. Мысалға бір спектакль жақсы жүреді, бір спектакль жамал, енді актерлардың мысалға сол күні көңілі болмаса сылбырт жүруі мүмкін. Ол деген әр спектакль әр қалай жүреді, сөзсіз бе? Сондықтан да әрине оның несі, жалпы спектакльдің формасы сақталады, бірақ актерлардың ойыны бір спектакльден бір спектакльге ол ұқсамауы мүмкін. Ол дамып отырады. Ол мысалға актер ойлайды, ана жол мен мынаны істемедім ғой деп, өзі іштей осы жол мен осыны істеймін деп басқаша ойнауы мүмкін мысалға. Ал басты рөлдерді сомдаған актерлерге Шәмші мен Сыған қызының болмысы мен мінезін көрсету оңайға соқпаған, бірақ кәсіби шеберлік пен ізденіс бәрін жеңді. Сахнаға мына рөлді алып шыққан кезде алғашқы кездерде әрине толқыныс болды. Сөзін ұмытып қалам ба деп, кішкене болса да ана жеріне жеткізе алмай қалам ба деген нәрселер болады ғой өзіңде. Енді әр шыққан сайын уже өзіңді өзің шыңдай бересің, келтіресің. Ұмытып қалам ау деген жерлердің бәрін толықтай жаттап, барлығына өзіңді ритммен қоюға тырысасың. Әрине қиыншылықтар болды, бірақ енді өнер адамы болғандықтан, білім алғандықтан актерлық шеберліктен ондай қатты қиын болмады. Зерттедім, қарадым, фильмдер қарадым, соған байланысты осы образ шықты деп ойлаймын. Өнер орталығын толтырған көрермен қойылымды тажылмай көрді. Сырлы сезімге толы махаббат жылдарын тамашалады. Шәмші атамыздың жастық шағының куәсі болды. Тіпті дарынды сазгердің жанды дауыста орындалған әндерін қосыла шырқады. Қойылымнан үлкен әсер алғандарын жасырмады. Сондай терең, сезімге толы, мағыналы, мазмұн мәнді шығарма бұл Ақтөбе көрермендері өте жақсы қабылдады. Барлық актерлар өте жоғары деңгейде. Соңғы заманауи үлгідегі ноу-хау деуге болады бұны өнер тілінде айтқанда. Қайта-қайта көргім келеді, себебі халыққа өте тартымды, ұнамды. Шымды дауыс болғаннан кейін, жанды артисті ойнағаннан кейін бұл спектакль тартымдылығы сонда деп айтуымыз керек. Театр мамандары қойылымды еліміздің өзге өңірлерінде сахналауды жоспарлап отыр. Ол енді алдағы уақыттың еншісінде. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.